құмырсқаға тиіспе. Қазақ халқы құмырсқаға құрметпен қарайтын болғандықтан, оны жөнсіз өлтіруге болмайды деп санайды. Себебі құмырсқа діни аңыздарда Нұх пайғамбардың кемесіне азық тасуға жәрдемдескен екен. Нұх пайғамбар кеме жасап болған соң Тәңірден: «Уа, Тәңірім, мынадай алып кемеге мұншалықты көп азықты қалай жинаймын?» деп сұрайды. Жаппар Хақ: «Құлым, қам жеме, мен шебер алламын. Кемең ертең азыққа толады» дейді. Ертесіне қисапсыз құмырсқалар аузына бір-бір дәннен тістеп кемеге астық тасиды. Нұх оларға риза болғандықтан құмырсқа кемеге бірінші болып кіреді. Жүсіп пайғамбар 8 жыл зынданда жатқанда аштан өлу қаупі туады. Сонда Алланың әмірімен құмырсқалар азық тасып Жүсіпті асырайды. Жүсіп пайғамбар оларға риза болып: «Елеуің бұзылмасын, ешкім саған жәбір көрсетпесін» деп бата беріпті. Содан бастап қазақ арасында құмырсқаның елеуін бұзуға болмайды деген ырым қалыпты деседі. Тағы бір аңыздарда құмырсқа Сүлеймен пайғамбарға ақыл кеңес беріпті. Бірде Сүлеймен құмырсқаға қонақ болады. Үйіне қайтқалы жатқан мәзіре құмырсқа: «Сүлеймен, бір қолқам бар» дейді. «Құлағым сенде» дейді. Біз кішкентай болғандықтан адамның аяғының астында қалып өліп қалып жатамыз. Бұдан былай әскерімнің қызыл жалау ұстап жүрсің. Қызыл түсті көргенде тапталмас үшін біз жол беріп қашайық» депті. Дегенің болсын деп құмырсқамен қоштасады. Содан бері Сүлейменнің әскері қызыл жалау ұстап жүретін болыпты. Құмырсқалар да әлгіге дейін қызыл жалау көрсе індеріне қашады екен. Сондықтан да бағбандар бау-бақшаға құмырсқа қаптап кетпес үшін қызыл шүпірек байлап қояды. Оны көрген құрт құмырсқа дереу үндеріне тығылып бақшаға жоламайды екен. Кейбір кісілер үйлерін құмырсқа басып кеткенде дәрі шашып қырмайды. Бөлмеге қызыл матадан жасаған майда жалауларды қадап шығады. Туларды көрген жәндіктер аз уақытта көзден ғайып болады екен. Салт дәстүр сөйлейді кітабынан.